алтын доп әқыры португалдық Криштиану Роналдуға бұйратын болды. Испандық Мунда Депортиво басылымы үздік футболшыға дауыс беру аяқталғанын, ал марапаттау салтанаты 12 желтоқсанда өткізілетінін жазады. Басылымның дерегінше Роналдудың жеңіске жеткені оған күні бұрын ескертілген екен. Сондай-ақ жағымды жаңалықтан оның клубы мадридтік Реалда хабардар болып шықты. Ал екінші орында Барселона мен Аргентина құрамасының лидері Лионель Месси тұр. Мунда Депортиво бұл жағдайдың осымен 4 жыл қатарынан қайталанғанын баяндайды. Ал мадридтік Атлетиконың шабуылшысы Антуан Гризман мен Барселонаның футболшылары Неймар мен Луис Суарес үшінші орын үшін таласыпты. Биыл Криштиану Роналду ұлттық құрама сапында Еуропа чемпион атанды. Сонымен қатар Реал құрамында Чемпиондар Лигасын ұтып алды. Лионель Месси мен Серхио Агуэро бастаған Аргентина құрамасын құдай сақтап бір ажалдан аман қалғаны енді мәлім болды. Команда спортшылары мінген Лямия компаниясына тиесілі ұшақтың жанармайы бітіп қалған көрінеді. Мирор басылымының жазуынша аргентиналық команда Бразилиямен өткен ойыннан кейін Белу Аризонтеден Буэнос-Айресқа ұшып барыпты. Араға үш апта салып дәл осы ұшаққа мінген Шапекоэнсе спортшылары қайғылы қазаға ұшырады. Рейс 4 сағат 4 минутқа созылды. Ал құйылған жанармай әрі кеткенде 4 сағат 22 минутқа ғана жетеді екен. Демек ұшқыштар қалған 18 минут біткенше қонып үлгеруі тиіс болатын. Егер ауа райы қолайсыз болып, осы уақытынан кешіксе, апатқа ұшырауы мүмкін еді. Лемия әуе компаниясы чартерлік жолаушы тасымалымен айналысады. Аргентина футбол қауымдастығының өкілі Мигель Хирш бұл кәсіпорынның бағасы өзге компаниялардан әлдеқайда арзан болғандықтан оны таңдағанын мойындады. Тікелей рейстің орнына дәл осы Лямия қызметіне жүгінген Шапекоэнсе командасының сапары қайғылы аяқталды. Чемпиондық атағы үшін таласқандардың арасынан норвегиялық Магнус Карлсен топ жарды. 26 жасында атағы аспандап, шыға келген шахматшы 8-ші партияны сәтсіз аяқтағасын салы суға кеткенін айтады. Бірақ есін жинап, 10-ші партияда есепті қайта теңестірді. Әрі дәл осы партия қазіргі әлем чемпионы үшін ең маңызды жеңіс болып саналады. Осы ойын Карлсеннің мерейін үстем қылып, төбесін көкке жеткізгенімен, норвегиялық Aftenposten-ның жазуынша чемпион бірнеше жүріс қателесіпті. Ал Карякин әлем чемпионаты кезінде өзін барынша байсалды ұстады. Ол тіпті Карлсенді сынаудан да бас тартты. Ал ойын аяқталғаннан кейін ұйымдастырылған баспасөз мәжілісі кезінде ол өз қарсыласын туған күнімен құттықтады. Карлсенмен бірнеше жылдан бері жақсы араласып келеді. Карякин 9-ші партияның да әлем чемпионаты үшін аса маңызды болғанын айтады. 9-ші партияда мен ақ түспен ойнадым. Әрі қарсыласымнан біраз басым болдым. Барын салып қорғануға кіріскен Магнус тамаша жүріс жасап, ақыры есепті теңестіріп кетті. Бұл сәт мені бірақ ойланып тастады. Өйткені қатарынан екі партияны да жеңемін деп едім. Дейді Карякин. Орыс жігіті алдағы аптада әбден тынығып алып, содан кейін Магнус Карлсен секілді шапшаң шахматтан өткізілер әлем чемпионаты турниріне кіріспек. Бұл жарыс мейрам күндері Катарда ұйымдастырылады. Әлемнің екінші ракеткасы серб Новак Джокович пен неміс жаттықтырушысы Борис Беккердің арасынан қарамысық жүгіріп өткендей. Джокович пен Беккердің араздасуына серб жігітінің өз командасына медитация майталманы Пепе Имазаны шақыруы себеп болса керек. Ал Беккер мұндай нәрселерді жақтырмайтын көрінеді. Айналып келгенде Джокович пен Беккер ат құйрығын кесісті. Жемісті өткен 3 жылдан кейін Борис Беккер екеуміз әріптестікті доғаруды ұйғардық. Бірлесе жұмыс істеп, алға қойған мақсаттарымызға қол жеткіздік. Мен оған сенімді серік болған үшін, командадағы нәтижелі жұмыс үшін алғыс айтқым келеді. Теннисші алдағы уақытта кәсіби дайындық жұмыстарын одан әрі жалғастырады. Жұмыс кестесін түзіп, жаңа маусымның жоспарын жасамақшы. Осыған байланысты ол шешімді өзі қабылдауды жоспарлап отыр. Фейсбук желісіндегі парақшасында Джокович осылай жазыпты. Үш маусымды Беккермен бірге өткерген ол үлкен дулыға сериясында 6 турнирді ұтып алды. Ролан Гаррос сербтің мерейі үстем болды. Беккермен бірге жұмыс істеген Джокович үлкен дулыға сериясында 25 турнирде жеңіске жетті. Джокович пен Беккер тандемі ATP турдағы сәтті жұптардың бірі саналады. Бірақ өткен маусымның соңында мүлт жіберген серб жігіті Энди Мариден ұтылып, әлемнің бірінші ракеткасы деген атағынан айырылды.